Қусаң да жеткізбейді арман дүние, бұрынғы ата-анадан қалған дүние. Барыңда Оралыңның ойна да күл, бір күні қалар артта жалған дүние. Әуеде ұшқан бүркіт қалықтайды, сүймеген жар жолдасын жарытпайды. Сүйген жармен өмірлік жолдас болсаң, өлгеніңше сол шіркін налытпайды. Адал ниет ақ көйлек. Надандар ойын сөзді кек көреді. Көтерер ел көңілің қайран жақсы. Жігіттің жолдас болма қоры менен. Басынан бақ пен дәулет тайған күні, сенделген орнын таппай ерде құн жоқ. Өмір бәйге болғанда сен бір жамбы, қапылыста қор болма көкпаршыға. Біріңді бірің сыйла тіршілікте, біріңе бірің мейман аз ғана күн. Қызығы бұл дүниенің сыйластықта. Жақсы менен дос болсаң, күнде базар, жаман менен дос болсаң, көңілің азар. Шын жақсы барған жанды хош алады, жамандар болмашы үшін өш алады. Дос көріп кей жаманды жақын тұтсаң, жаныңды кеудеңдегі қосалады. Кісі емес кісі артынан жамандаған, дос емес дос көңілін таба алмаған. Қолына кей жаманның түссе тұлпар, айызын бір қандырып шаба алмаған. Ағашқа саясы жоқ бұлбұл қонбас. Жаманнан жақсы шықпас мақтағанмен, жабыдан тұлпар шықпас баптағанмен. Ителге қайырсаң да түлкі алмайды, алтынмен томағасын қаптағанмен. Ойнақтап жаман сиыр жылқы болмас. Досым жайлы, ей қалқа, досым жайлы, ынтымағы жаманның қосылмайды. Алды артын ойлайтын ер азамат, дүниеге мастанып отырмайды. Үнеме қолда тұрмас бақыт байлық. Ат жақсы арғымақтан шабыс асқан, жат жақсы ағайыннан асып тасқан. Дұшпан түгел дос жаннан табылмайды, кезінде аяғыңды шалыс басқан. Дүние-ай, ойлап тұрсаң шекер дүние, байға қызық, жарлыға бекер дүние. Барыңда Оралыңның ойна да күл, опасыз бір күн тастап кетер дүние. Дүние ойлап тұрсам қос суыстай, түрленген қайран күнім тоты құстай. Барыңда Оралыңның ойна да күл, қалармыз әр төбеде қосылыспай. Дегенде дүние шіркін өтер кетер, түбіне сұм дүниенің кімдер жетер? Қадыр түт, бір-біріне құрмет көрсет, тірлікте сыйластыққа барма жетер. Ағайын жат та болса көзге тәуір, өкпем жоқ, кеудемдегі бәрі бауыр. Жауымның дәлдеп салған найзасынан, досымның саусағымен шерткен ауыр. Келеді күн жауғалы бұлт айналып, шешеннен асты сақау тіл байланып, тұлпардан мәстек озып бәйге алғаны, дүние кеткенім бе шырт айналып. Дүние келерінде бұлақтайсың, сырғыған кетерінде сынаптайсың. Жаныңа жақсылардың аялдамай, па шіркін, қайда барып тұрақтайсың. Дүние жеткізбейді қуған менен. Дүние ойлап тұрсаң бір сергелден, жалғыз атың болмаса өлгенмен тең. Досың келіп үйіңнен құр аттанса, қара жерге тепкілеп көнгенмен тең. Дүние ойлап тұрсаң шолақ екен, адамдар бір-біріне қонақ екен. Сыйласып екі жұбай тату болса, дүниенің бар қызығы солақ екен. Дүние қудым сені жалықпай-ақ, судағы ұстатпайсың балықтай-ақ. Көрсетіп бірде алдыңды, бірде артыңды, қойдың ғой дидарыңды танытпай-ақ. Дүние бір қисық жол бұрандаған, бақ тайса мал мен бақ құралмаған. Күніне 1000 пәле келсе дағы, сонда да күдер үзбе бір Алладан. Дүние қарап тұрсам бір кең сарай, сарайға көзім талды қарай-қарай. Тағдыр мен тәңіріңе жала жаппа, өзінен ер жігіттің бақпен талай. Екінің бірі жомарт тасқан жерде, кәдеңе ер жарайды сасқан жерде. Жаманға жазатайым күнің түссе, жабысып қалады екен аспан жерге. Жастық шақ өте шығар ескен желдей. Баспадым жардың шетін құлай ма деп, ішпедім арық суын лай ма деп. Жаман мен дос болуға жасқанамын, күн туса ердің құнын сұрай ма деп. Ақылы ер жігітті байып етер, аяғын нық баспасаң тайып кетер. Жаманға жақын тартып сырыңды айтсаң, есіктен шыға сала жайып кетер. Әркімнің өзіне ыстық туған жері. Аспанда ай нұрланар толған сайын, тәубесін пенде ұмытар болған сайын. Ашу пышақ болғанда ақыл таяқ, таяғың кемімей ме жоңған сайын. Сән болмайды жүйрікке қамшылаған, дариядан зәмзәм артық тамшылаған. 30 үйрек 40 қаз алса дағы, нәсілі артық сұңқардың қаршығадан. Кей жігіттің мінезі тай тепкендей. Сұлуды сұлу деме, сүймеген соң, асылды асыл деме, кимеген соң. Жақсыларға не керек қошемет қып, шарапаты ешкімге тимеген соң. Жігіт бол, жігіт болсаң тал жібектей, жарамас қатты болу тікенектей. Білімің болса даға ұшан теңіз, не керек өз жұртыңа қызмет етпей. Қара көк жылқы ішінде сетер екен, күлмеген ойнамаған бекер екен. Жастық шақ көк семсердің жүзіндей боп, ақ күнде жалт-жұлт етіп өтер ме екен? Қара көк жылқы ішінде сетер екен, күлмеген ойнамаған бекер екен. Жастық шақ көк семсердің жүзіндей боп, аз күнде жалт-жұлт етіп өтер ме екен? Тақияма таққаным тал-тал моншақ, кер биеге жарасар кер құлыншақ. Өлгеннен соң қаларсың қу сүйек боп, даусыңның барында қалшау шырқап. 25 өте шықты ескен желдей, қоныстан қопарылып көшкен елдей. Жастықта думандатып жүре бердік, қайырылмай кететіні еске келмей. Жігіт болсаң жігіт бол, көңіл ашар, өнер қуған жігіттен пәле қашар. Өміріңді өткізбе түндей қылып, жігіттің де жігіті бірақ жасар. Қиын екен жігітке жұртқа жақпақ, жақсы жаман көңілін бірдей таппақ. Қара қылды қақ жарып жүрсең дағы, біреу даттап кетеді, біреу мақтап. Жігіттер, дәурен өтер, дәурен өтер, бәрі де бұл дүниенің әуре бекер. Қаумалаған достарың сырт айналар, қадіріңе сүйген жар, сәулең жетер.